кешкі ас сол үйреніп қалған жерде басқа жерден барып ішуге кішкене жүрексініп отырмын. Себебі басқа жерде басқа тамақтар және оны қалай пісіріледі білмеймін. Мында және омлет алдым. Неге тағы да омлет? Себебі су араласпайтын тамақ алдым. Мұнда Варанасида ең бірінші қорқынышым мен шұңғып кету. Су араласқан күріш болсын, күрішті суға пісіріп алып. Су болса, осы жақта болған кезде мен ешқашан шай ішпеймін деп былай айтып қойдым. Енді кола, су, бәрі бутылкамен. Ас болсын. Ганга өзенінің суын әкеліп қосып пісіріп берсе, иә, тамақты болды ғой. Құлаймын ғой мен. 4-5 күн ауырып жататын жайы жоқ, сондықтан қатты рисковать етпей, уайымдап қалмас үшін сондай тамақтарды жеп, сол үйренген кафеден тамақты алып, ішіп келе жатырмын.